Түркістан облыстық бейнелі өнері мұражайында музей жауқарлары атты көрме ашылды. Көрермен назарына Қазақстанның халық суретшілері Сабыр Мамбеев, Гүлфайрус Ысмайылованың және Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Өсербай Шорановтың, Айнабек Оспановтың құнды шығармалары ұсынылды. Түп нұсқалары сонау Ресейдегі мемлекеттік тарих музейінде сақтаулы тұрған Қысқы сарайға шабуыл деп аталатын Соколов Скалияның картинасынан көшірме қойылған. Сонымен қатар Владимир Валерьянович Богаткиннің «Зяте Берлина» деп аталады. Берлин көшелеріндегі сол шайқастардың бейнеленген. Ол да сол Ресей мемлекеттік музей, тарихи музейінде сақтаулы түп нұсқасы. Көшірмелердің өзін сол ресейлік суретшілер жасаған. Бұдан бөлек көрме залынан заманауи кескіндемеші, ресейлік қылғалам шебері Ника Сафроновтың екі бірдей туындысын көруге болады. Танымал суретші 2015 жылы Шымкентте жеке көрмесін өткізген. Сол кезде ол қазақ еліне таныстырған өз еңбектерінің ішінен қос картинаны музей қорына тарту етіпті. Мемлекеттік қуыршақ театрының репертуары бірегей режиссерлік шешіммен қойылған «Күлше қыз» балалар спектаклімен толықты. Актерлер қуыршақ ретінде күнделікті тұрмыстағы заттарды қолданған. Бәріне жақсы таныс ертегінің осында ерекше интерпретациясы карантин кезінде пайда болған. Театр ұжымы карантин кезінде қашықтан отырып ауқымды жұмыстар атқарды. Біз өзіміздің ертегілерді таспаладық, үй жұмыстарын және дене шынықтыру сабақтарын жүргіздік. Оқшаулану кезінде біз қол қусырып отырған жоқпыз. Онлайн спектакльдерден бөлек театрда қуыршақтарды ойнату бойынша шеберлік сабақтары да өткізілді. Ақпан айында ұжым өнер сүйер қауым назарына «Макбет» спектаклі мен «Ертөстік қазақ халық ертегісін» ұсынбақ. Мұнымен қатар театрда жыл сайынғы театршілік фестивальге дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Жоспар бойынша аталмыш шара ағымдағы жылдың наурыз айында өтеді. Эрмитаж мерекелік онлайн бағдарламалар легін жалғастырып жатыр. Бұл жолы музей қызметкерлері көрермендерге «Фарфор и музыка во времена Елизаветы Петровны» атты фильм ұсынды. Туынды посвящение Дмитрию Виноградову, рождение фарфора и земли российской көрмесі аясында жарық көріп отыр. Орыс фарфорының негізін салушы Дмитрий Виноградовтың 300 жылдығына орайластырылған көрме жайында экспозиция жетекшісі Ирина Багдасарова әңгімелеп берді. Американдық танымал скрипкашы және композитор Линдси Стирлинг Кристалай шығармасына жаңа бейне баянын жариялады. Бұл әуен өнерпазға осыдан 8 жыл бұрын үлкен жетістігі келген болатын. Туынды Билбордтың 3 чартында топ жарды. Алғашқы бейне баян жылдың аяғына дейін 42 миллион қаралым жинаған еді. Сондай-ақ ол YouTube желісінде 2012 жылы ең көп қаралған бейне баяндар арасында 8-ші орынға ие болды. Третьяков галереясы желедегі көрермендеріне Никоновы «Три художник» атты көрмесін ұсынды. Экспозиция суретшілердің үш түрлі буынының шығармашылығымен таныстырады. Көрме авторы Павел Никонов пен Третьяков галереясы 20-шы ғасырдың екінші жартысының өнері бөлімінің жетекшісі Наталья Александрова әңгіме құрды. Көрермендер көрмеден Павел Никоновтың туған ағасы Михаил Никоновтың және қызы Виктория Никонованың еңбектерін тамашалай алады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін мәдени іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 21 қаңтар күні Абай атындағы опера және балет театрында «Юнона и Авось» балеті өтеді. 20 және 21 қаңтар күндері Жастар театрының труппасы «Пранк махаббат» қойылымын ұсынады. 23 қаңтар күні «Бункер арт» баспанасында кеңседегі жұмыс күндері тақырыбына арналған «Планктон корп» спектаклін қояды.